Әдепті қоян. Мексика халығы ертегісі. Ертеде өте сыпайы да зиялы қоян болыпты. Бір күні шаруа бақшасынан 40 қабатқа тойып, үйіне қайтайын деген сәтте түлкіні байқап қалады. Ол орманға қайтып бара жатқан болатын. Өзі шаруаның құс қорасынан тауық ұрлай алмай ашулы да аш еді. Қоян сескеніп кетті. Қашу керек, бірақ қайда? Асығып-сүгіп қаша жөнелген қоян көзіне түскен үңгірге жүгіріп кірді. Бірақ оның ішінде басқа қауіп күтіп тұрғанын білмеді. Үңгірді жылан қоныстаған еді. Әйткенмен, қоян өте тәрбиелі болған. Сондықтан бөтен үйге рұқсатсыз кіруге болмайтынын жақсы білді. Амандасуым керек деп ойлады. Бірақ кіммен? Үңгірмен әрине. Қоян артқы аяқтарымен шоқайып отырып, өте сыпайы түрде: "Сәлеметсіз бе, қайырымды үңгір? Менің кіруіме рұқсат беріңізші", деді. Қоянның дауысын естіген жылан қуанып кетті. Ол қоян етін өте жақсы көретін. "Кіріңіз, кіріңіз", деп қоянды алдау үшін жылан жылы жауап берді. Қоян өзі естіген дауыстан бұл кімнің үні екенін әп-сәтте түсініп қойды. "Мазалағаным үшін кешірім өтінемін", деді ол. "Үйде жұбайым күтіп отырғанын ұмытып кетіппін. Сау болыңыз", деді де қашып кетті. Қоян өз ініне жетіп, сыпайылық атаулының ешқашанда ешкімге кедергі келтірмейтіні туралы ойлады. Ал жылан болса: "Жауап бермегенім дұрыс еді ғой. Осы сыпайы қояндарды ма? Кіруге рұқсат сұрай қалғанын қарасаңшы", деп ызаланып, ширатылып жатты.